За время пандемии мы все по-новому оценили важность медицины и врачей для нашей жизни. А полуфиналист из Туркестана Асыларман Елеуов показал нам, что на врачей можно смотреть по-новому, если они при этом еще и талантливые исполнители. Он спасает жизни, он спасает жизни детей. И поэтому уже, наверное, свою миссию он выполнил. Да, и поэтому то, что он еще и поет, это что-то невероятное. На аудишены в Туркестане, он, собственно, прям с ночного дежурства. Я надеюсь, сейчас в полуфиналах ему дали несколько выходных, чтобы он мог спокойно поспать, быть полным сил, энергии и показать нам что-то особенное. Мен өте қуаныштымын осындай жобаға қатысып. Жалпы бұл жобаның қатысуына бірден-бір себепкер болған мен әріптестерім негізінде. Мен жайлы ақпаратты бергенде сол әріптестерім болатын. Сондықтан сол әріптестеріме мың алғыс айтамын. Жартылай финалда мен тағы өзімнің вокалымды көрсетуге тырысамын. Бұл жолы шамалы лирика жанрындағы ән айтамын, орындаймын. Әннің аты «Құстар әні» деп аталады. Томанбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған ұлы ақынымыз. Ән айту менің хоббиім болып табылатындықтан, әрине дәрігерлік мамандық маған жақынырақ. Қаншалықты мен жұлдыз болып жатсам да, мен дәрігерлікті тастамайтын шығармын деп ойлаймын. Дәрігер болу мен үшін үлкен мәртебе және жеңіс деп ойлаймын. Мамандығымды қатты жақсы көремін. Және дәрігерлік мамандық мен үшін үлкен жол деп ойлаймын. Сондай бір қобалжу болды сахнаға шыққан кезде. Өйткені бұрын сондай енді бұндай сахналарға шыққан емеспін. Менің арманым сол енді үлкен сахнаға шығып ән айту болатын. Сол арманыма дәл қазір жеттім деп есептеймін. Себебі мұндай жобаға қатысу мен үшін үлкен мәртебе және мен үшін үлкен әсер, қуаныш, үлкен жақсы бір позитивті бір көңіл күй сыйлайтын бір сондай бір қуанышты сәттер деп есептеймін. Музыка менің жан дүниемді тазартады. Тазартып қана қоймай, менің шабытымды оятады. Құрметті Қазақстан халқы, біздің әріптесіміз Асыларман Елеуов, Түркістан қалалық балалар ауруханасының реаниматолог дәрігері, бүгінгі елде жүріп жатқан Азия таланттары конкурсына қатысып, өз өнерін көрсетіп жатыр. Асыларман бізде білікті дәрігер ғана емес, сонымен қатар өнерге де құлшынысы бар белгілі әнші. Біз әрқашанда Асыларманды қолдаймыз. Жеңіске жететініне көзіміз жетеді. Асыларман, біз сені қолдаймыз. Табысқа жете бер. Әрқашанда біз сенімен біргеміз. Асыларман, тек алға! Әріптестерім мені осындай бір үлкен жоғарғы бір дәрежеге көтереді деп еш ойламадым. Қуаныштымын. Алғысым шексіз әріптестеріме. Его работа сопряжена с сохранением жизни и требует особенной ответственности. Зато на сцене он расслабляется и открывается с новой стороны. Встречайте начинающую звезду Туркестана Асылармана Елеуова. Сөмірін қысқартып бара жатыр қыс қайтып зымырайды менің бала кезімде
Өзің жаққа бауыр басып кеткен бе? Тамаша мен келіп еді көктемде. Довольны вы сегодня своим выступлением? Скажите честно. Асаемис негізі. Не дұрыс болмады. Үлкен қобалжы болды жалпы. Бұндай әнді айтудың өзі оңай емес. Мәселе жаңағы вокалдық, жаңағы нелерді енді оны түсінікті ғой. Бірақ анау мағынасын жеткізу әннің. Ол өте оңай зат емес. Что-то ты донес до нас. Но есть какие-то приемы вокальные, да? Где-то ты у тебя там дыхание не хватило, ты уходил так, да? А были какие-то моменты, когда ты так атаковал немножко. Вот. Это чуть-чуть резало слух. Но в целом, спасибо, дорогой. Рахмет. Никто не запрещал заниматься своим любимым делом. Первое – это ваша профессия, ваша любимая работа, ваша доброта. Вы дарите все, что есть хорошее у вас внутри. Плюс еще и занимаетесь творчеством, поднимаете настроение и пациентам, и зрителям. И также вы стали... Вот, знаете, я хочу назвать сейчас его статус – медицинская звезда. Вот вы кто. Ваше решение с коллективом проекта о том, чтобы выступить сегодня с таким серьезным произведением, с такой концентрацией на вас, как на артисте, несмотря на те небольшие огрехи, которые Нурлан Абдуллин подметил, я думаю, что это было правильное решение. Это был смелый шаг, и вы сегодня должны гордиться собой.